Маңғыстаулық шаруалардың қысқы мал азығына шамамен 76 мың тонна шөп қажет. Өйткені қазір өңірге жеткізіліп отырған жем шөп қажеттілікті толық өтей алмайды. Облыстық мәслихаттың кезектен тыс 4-ші сессиясында аймақ басшысы осылай деді. Мал азығының қыстық қорын дайындауға жергілікті бюджеттен 1,5 миллиард теңге бөлінбек. Бұған қоса жем шөпті түгелдей көлікпен тасымалдау мүмкін болмай тұр. Сондықтан қажетті өнімді теміржолмен әкелу мәселесі қарастырылып жатыр. Тек қана сол 76 мың жаңағы тонны шөпті әкелу үшін де біз күніге Ақтөбе бағытынан бері қарай 150-200-ге жуық жаңағы көлікпен тасуымыз керек күніге. Енді оның барлығы мүмкін емес, оны өздерің жақсы білесіздер. Сондықтан біз қазір темір жолды да пайдаланамыз деп жоспарлап отырмыз. Қазір Ақтөбе Орал бағыты менен одан кейін мына жаңағы Қостанай бағыты менен жұмыс жасап жатырмыз. Сол жақтан мүмкін қор жасақтайтын жарды сатып алып, мүмкін сол жақта ұстап қажеттілік кезде, мысалы, темір жол менен жаңа тасу жақтарында қараймыз.